Я на жерде тағы бір сұрақ кепті. Кейде айтылып жатады, Алла тағала қажылыққа шақырады, яғни Алланың қонағы деп жатады. Сонда Алланың қонағының ішінде тәуіп, мүшрик тағы басқа адасқандар бар ма дейді. Осы қалай? Жалпы имамдарымыз айтқандай, имам Ибн Атайлла Ас-Сакандари рахмаһуллаһ айтады, Алла субханаһу тағала قد يفتح عليك باب الطاعة ولا يفتح عليك باب القبول дейді. Алла саған итаат ету, өзіне бойұсынудың есігін ашып қоюы мүмкін, бірақ оның қабыл болуының есігін ашпауы мүмкін дейді. Бұл адам бақытсыз адам. Яғни, мысалы, одан кейін ол адамдардың Алла субханаһу тағала ертең жазасын тағы да ауыррақ етеді. Сен қажылыққа барған жоқсың ба, сен көрген жоқсың ба? Саған нақты білім жетті ғой, неге соның бәрін көре тұра сен істемедің деп, яғни Алла субханаһу тағаланың әділдігі ол адамдарға сол нәрсені беріп қойды. Ертең Алланың алдына барған кезде Құранда Алла субханаһу тағала айтқандай, ликайла якуна алаллахи хужжа, оларда Аллаға қарсы ешқандай құжат болмайды. Сол үшін де олардың барлығы, яғни дуюфур рахман, рахманның қонағы, олардың барлығы басқа деп айтылмайды. Бұл жерде жалпы кім барып сол жерде құлшылығын тақуалықпен жасаған болса, адал ақшамен барған болса, иншалла қажылығы қабыл болған адамдардың қатарында болса, солар шынайы Алланың шақыруымен барғандар, ал қалғандары енді ол әртүрлі себептермен барғандар болып табылады.